Қалдарың қалай, бәрі керемет үміттемін. Наурыз мерекесі құтты болсын. Осы мен влог түсіріп жатқан кезде наурыз мерекесі болып жатыр екен. Бұл влог қарапайым влог болайын деп жатыр, поэтому қарауға болады. Бұл бір сөзбен қарапайым влог деймін ба. Мен қазір химиядан қайталап алатын, то есть биорганика полностью қайталап алатын, то есть бесінші айдан, алтыншы айдан, өйткені наурыз ҰБТ дайындық ретінде, сосын ары қарай соған байланысты. Сол одан бұрын мен таңда тұрып алып тренировка жасаған едім и кеше түнде де жасаған едім. Осындай моменттер болған еді. Таңда тұрып алып еще МС-дің видео сабақтарын қарап тастадым. Как раз соған байланысты қазір МС-дан үй жұмыс жасаймын. Ал кеттік. I'm waiting for sundown to make this feeling real. Don't move a muscle, don't say. 'Cause you're special, I wish I could see you. Комнатама келдім. Енді қазір МС-дің жалпы үй жұмысын бастаймын. Сосын одан кейін, наверное, не еді, химия, базовый химия. Ойбай. Tell me what you're thinking behind them quiet eyes, the way the light is sinking, no more room for lies. Maybe one day you'll get a looking in the glass. You won't even regret that. Let the shadows pass. Don't move a muscle, don't say a word. Ё-моё. Мен сендермен өлең айтып отырып, ровно 62, то есть 1 сағат 2 минут ішінде, енді 3 минут бөлініп жатыр. 20 есеп шығарып тастадым. Менде ровно неше есеп болады? Ровно бес есеп болады. Сол есеп шығарып тастауым керекпін. Шығарып тастасам, вообще керемет еді. I see. Жеке Айқынның музыкасымен сабақ оқу мүмкін емес. 'Cause you're special, I wish you could see who I see. Сағат 77 минут болды. А мен осынша есеп шығардым: 25, 23 бітті, және де 10 және 12 және де 26, 16. Сосын ертең шығарып тастауға тырысамын. Сонымен мен қазір сосын кейін тамақ ішіп жатырмын. Ешбармақ зор кетті. Енді біз биология бойынша видео сабақ қараймыз, то есть видео сабақ емес, кітап талдау. Бізде үшін ВПС осындай тема бар, то есть бізде осындай кірсек, бізде кітап талдау дейтін бар, то есть біздің орнымызда кітап талдап береді. Ё-моё, достар, мынау менің бірінші видеом. И прикиньте, менің каналыма уже бір жыл, бір жыл, бір жыл. Ё-моё, мына білемін, мынау қашан жасаған мына видеомды, описание қалай қиналып жазғанымды білемін. Олардың сиырдың ас қорыту жүйесі нешеден тұрады? Дауысым қарқырап жатыр ғой қасқа. Слайдтарын қараңдаршы, ё-моё, прям түсіндірген өзімше. Ол көбінесе эукариотин, иә, потому что айта берейік. Осының көбісін өзі генерировать еттім ғой канвада. Төгеше. В общем, сол осыны жасаған есіме көріп отырмын ғой, флешбектер жаман кетіп жатыр ше. И көріп отырмын ғой қаншалықты дамығанын. Прям қуаныш сезім, прям айта алмаймын. Құрттар бар ғой, солардан, иә, құрттар. Жауын құрттары? Иә, жауын құрттарды. Ай, Алла. Не үшін десеңіз, жапырақ жейді олар, шіріген жапырақтарды. Соны бетераптау үшін, то есть манағыдай ол қышқылды болады ғой көбінесе сол жауын құрттың жапырақтары, соны басу үшін олар әкке құсас сілекей бөледі екен. Сол ең бірінші соларда сілекей бездері пайда болды. И оларда ана қайтады, жауын құрттарды топырақтың жанама көрсеткіші дейді. Ана қайтады, сапалығының жанама көрсеткіші. Не үшін? Өйткені бана шөп жейді ғой, бана жапырақ жеп қалады олар. Жапырақпен бірге топырақ жеп қалады, ары қарай қорытылады да екеуі. Ол конкретно андай анетті басталады, минералға басталады. Сосын өсімдікке конкретно. Сосын бағана айтып кеткен сиыр бар. Просто сабақта оқығанмын да биологияны, оны былай оқып кетеміз. Оны айтпай ақ қояйын ба? Сиыр бізге не керек? Сиыр енді жемесең тек. Сиыр төрт қаны бар екен, камера бар екен. А? Төрт қарын бар екен, ойланып көріңізші, төрт қарын. Білетін шығарсыз, ана сиырдың қарнын көргенде осындай екен. Осылар не үшін екеуі Енді бірге оның қарнынан А, ұлтабардан шекке түсіп кете ме? Иә, сол шекке түсіп кетеді. Не, бар, немересі болды ғой. А, немерелері ғой жас. Так, үй қонақтар келіп жатыр. Мен тапсырма орындап жатырмын. Келіп жатыр деген қарсы алып, бәрін шықтым. Енді мен биологиядан видео қарап, тарих, химиядан тапсырма орындап тастадым. Иә, уже тапсырма, кажется, менің мерзімім өтіп кеткен бір тапсырма бар екен, соны орындап тастадым. Ұят болып қалды, кешіріңіз, апай. Енді сол тарихтан енді видео қарап дегенде бір тапсырмаға қарап тастап, и содан кейін химия көшсем, керемет еді. Осындай керемет чек-листтер екен көтеріліске байланысты шайқастарға. Соларды қазір біз жаздырып беріп жатыр бізге. И көтеріліске байланысты осындай бір беттік чек-лист бар. Yeah, I'm by your side. Так, достар, біз 66 минут бойы оқыдық. Полностью тарихты қайталап шықтым. Именно хандардың жетісін и көтерілістер мен жалпы соғыстарды, именно шайқастарды примерно қайталап шықтық. Примерно жақсы болды. Соларды қайталап, тарихтан сөйтіп шықтым. Енді мен сол тарихтан нұсқаулармен химиядан видео қарасам, тема болды. Кстати, кешке отырыс болды, соған дайындалу керек болады еще. Болады. Осындай бункер дейтін ғой, мен айтып жатыр қай. Я просто помню, кто. Сәлем айтыңдар. Бай бай. Сәлем, достар. Анау Шыңғысхан, ол зат алып жатыр. Сәлем. Біз вообще отырыс жасайын деп жатырмыз. Не затты алып жатқанымызды. Бізде вообще донерге, донер. Сұрап салыңдар, салсаңдар. Жоқ, зат алып. Арафат. Бірдеңдер. Блядь, тупая, что ли? Артур шеше. Как тебе енді? Я помощник. Так, біз келдік. Осындай пицца, біздің талонымыз бар. Етті ашатын, ойбай. Осылай кормить. Ой, мынаны қарашы, күшті пісіріп қойды да, картошканы. Атын ұмытып қаласың да. Осындай картошка күшті пісіреді. Біздің поварымыз осындай заттарды өзі істейді. Оны қолдарымен өзі жасады. Қалай істейтінін айтайын ба? Картоптан. Кетші. Асқа, саған жіберемін бүкіл видеоны, онда өзің жасайсың. Жоқ. Е, сұрап жібер. Осындай порожняк столмен отыр. Файтинг қой мен үйренген. Қазір бункер ойнайын деп жатырмық. Сен өтірік жермен құдай бір мнение айтыңдар ше. Қолымның бармайды. Қайда? Инста жоқ қой да? Сәлем, достар. Вау. Мына видеоны прям әдемі қылып тұр. Still care. Өйстеймін, айтпақшы, жасымызда соны айтамыз ғой да, өзі ақталғанда. Семена растений и библиотека ДНК всех видов земных животных. Біреу айтады. Давай, жүгір, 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 балапан, балапан, жүгір. Жүгір, жүгір. Ей! И осы қозындар. Бля, мен жалғыз шаймайсың сен. Өзім жүремін. Ал, жу, жу. Я сгорю, не смогу, не пустоту. Е, нормально. Хозяйка сказать, что ты хочу. Оны мен шайыншы. Так, бізде көмекшіміз бар. Осы ыдыс жуып жатыр. Мен жалпы оны шаюым керек едім. Мен кептіруім керек екенмін. Қалды екен музыка. Жаңа өнімге KFC қолданбасында тапсырыс бер. Твои стихи на тебя. На высоте можно встаю. Кім? Біз бүгін бұрынғы одноклассниктермен болып жатырмыз. Асылхан, передай привет. Көрсетсе бізді влогында. Ане. Так, достар, осы жерге дейін қарасаңдар, бір лайк пен подписка жасаңдар. Еще мен телеграмға подписаться етсеңдер от души, да, бағанадан қақсап. Өйткені ол жерде көп заттар бар. И бұйырса, 1000 подписчик болады. Сосын комментария и давайте.